Жұмысымызды әрі қарай жалғастырамыз. Келесі біздің көріп жатқан машинамыз Mercedes E250, объемы 2 литр бензин. Комплектациясы эксклюзив. Машина идеальный состояниеде, жылы 21, пробег 17 мың жүрген. Ойланып қараңыздар, 17 мың пробег 2021-ден бері. Машина почти что новый. Алдыңғы дистроник, парктроник, 18-дік баллон. Төбесінде люк, повторитель поворотника, бесключевой доступ 4 есігінде де бар. Осындай қара кожаный салонда, іші толығымен электропакет, память сиденья, плавающее сиденье, подогрев сиденья, обдув сиденья, щиток прибора электронный, мультируль, подрулевой лепесток. В комплекте екі кілті бар, джойстик управлениесі, подлокотник, подстаканник, подсветкаларымен. Машина идеальный состояниеде. Артқы қатарына өтетін болсақ, артқы подогрев, подлокотник, подстаканниктері. Так, машинаның до Алматы бағасы 17 миллион 100 мың теңге, логистикасымен полностью апарып беруі 17 миллион 100 мың теңге машинаның. Егер де осындай премиальный машиналарға, немістерге қызығатын болсаңыздар, біздің компания арқылы экспресс доставкамен 25 күннің ішінде елімізге алдыра аласыздар. Тапсырыс беру үшін жоғарыда көрсетілген номерлерге хабарласып, толық ақпарат алып, тапсырыс берсеңіздер болады. Күндеріңіз сәтті өтсін, біз жұмысымызды әрі қарай жалғастырамыз.